Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында Жетісай ауданында бірнеше ғимарат ел игілігіне берілді. Мақтал ауылдық округіне қарасты Алмалы елді мекенінде спорт алаңшасы ашылса, Абай ауылдық округі әкімдігінің қызметкерлері жаңа ғимаратқа кірді. Осылайша өңірде қос бірдей қуаныш қатар орын алды. Мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауындағы бұқаралық спортқа дене тәрбиесіне және балаларға басымдық беріп, әр аудан орталықтарында спорт алаңшаларын ашу қажет деген тапсырмаларын жүзеге асыру мақсатында Жетісай ауданында тағы бір заманауи спорт алаңшасы қолданысқа берілді. Мақталы ауылдық округіне қарасты Алмалы елді мекенінде ашылған алаңшаның құрылысы өткен жылдың қазанында басталып, жергілікті қазынадан 24,9 миллион теңге бөлінген. Жабық футбол алаңшасында спортшыларға барлық жағдай жасалған. Осындай нысандарда тәрбиеленген балалар келешекте алдағы уақытта үлкен азамат болып, дені сау, білімді азамат болып өсетіп үміттеніп отырмыз. Алдағы уақытта осындай ауылдық округтерге баса назар аударып осындай нысандар салына беретін болады. Сондықтан барлықтарыңызды мынау бүгінгі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Мереке аясында қолданысқа берілген нысандардың тағы бірі Абай ауылдық округі әкімдігінің ғимараты. Аппарат қызметкерлері бұған дейін тозығы жеткен ғимараттар жұмыс істеп келген болатын. Жаңа нысан ғимаратына жергілікті бюджеттен 34 миллион теңге бөлінген. Төрт айда құрылысты толық аяқтаған Елнұр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі нысан сапасына кепілдік беріп отыр. Өйткені құрылысқа қолданылған әрбір материал отандық өнім. Оған қоса әкімдік пен жергілікті тұрғындар тарапынан бақылау да қатаң жүргізілген. Егеменді ағалы бері әкімшілігіміз ғимаратқа жармай әйтеуір баспанасыз. Қайерден тура кезде сөйерде жүрген өтті. Мінекі мен осы кісінің басшылығында бүгін мінекі қуанышында қуаныш болып ғимаратқа еге болып отырмыз. Міне бүгін соның бүгін ашылуына жиналып отырмыз. Құда қаласамына ғимаратымыз құтты болсын. Айтып өтейік, бұған дейін де ауданда бірнеше ғимараттар қолданысқа берілген болатын. Ел игілігіне тапсырылған нысандар қатарында мектеп пен спорт алаңшалары, аллеялар мен демалыс орындары, сондай-ақ кәсіпкерлік нысандар да бар. Жетісай ауданынан Перизат Ортай, Қуаныш Әуелбеков, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.